Үй, олар адамның өткенін, бүгінін және болашағын байланыстырады. Отбасын құрып, ұрпақ қалдырып, оларға дәстүрлі құндылықтарды баулу. Бұл әр адам үшін үйдің басты мағынасы болып табылады. Қазақстан біздің ортақ үй, біз еліміздің жері, ормандары, өзендері мен таулары болашақ ұрпақтарымыз үшін сақтап қалуымыз керек. Оған қалай қол жеткіземіз? Біздің тірегіміз не болмақ? Бұл сұрақтардың жауабын республика бойынша серуендеп іздедік. Толығырақ бүгінгі бағдарламамызда. Бұл Көкшетау, Ақмола облысының орталығы. Қалада сүйсініп қарайтын көрікті жерлері көп. Солардың бірі Достық үйі. Жақында бұл сарай Ақмола облысының Қазақстан халқы ассамблеясының барлық этномәдени орталықтары үшін ортақ шаңырақ қайналды. Өңірлік бейбітшілік және келісім орталықтары ретінде Достық үйлерін ашу идеясын елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған. 2013 жылы Қазақстан халқы ассамблеясының 20-шы съезінде президент әр облыс орталығында осындай мекемелерді ашуды тапсырған болатын. 2014 жылы Көкшетауда 8 нұрлы жұлдыз пішіндес су жаңа кешен салынды. 3-ші қыркүйек күні ғимарат қолданысқа берілді. Президенттің өзі осы орталықтың ашылу салтанатына қатысты. Бүгінде Көкшетаудағы Достық үйінде облыстың 18 этномәдени бірлестігі орналасқан. Күнделікті сарайда әншілер мен бишілер үшін дайындық бөлмелері мен хореографиялық залдар жұмыс істейді. Орталықтар мен қоғамдық институттар да бар. Ақмолалық Қазақстан халқы ассамблеясы жанында бірнеше құрылым ашылған. Олар қолданбалы өнер шеберлерінің қауымдастығы, аналар кеңесі, мемлекеттік тілді тереңдетіп оқыту және дамыту орталығы және балалар қауымдастығы мен жастар ұйымдары. Бұлардың барлығы жергілікті ассамблея жұмысын қамтамасыз етеді. Қолданбалы өнер шеберлері қауымдастығы облыста тұрып жатқан түрлі этнос суретшілердің көрмесін ұйымдастырды. Олар бірігіп, ұрпақтан ұрпаққа берілетін халықтың кәсіптерін қайта жаңғыртуға тырысады. Достық үйінде шеберлер өз өнерін шыңдап қана қоймай, арнайы ұйымдастырылған көрмелерге қатыса алады. Мысалы, мына туындының атауы «Бірлік әр алуандылықта». Бұл суретте Қазақстан халқының жаны бейнеленген. Осындай туындылар Достық үйінің сәнін келтіреді. Облыс орталығында тұрып жатқан халық осында ағылады. Бәрі көрмені тамашалағысы келеді. Достық үйінің резиденттері ассамблея жылы барысында өткізілетін мерекелерде топпен жұмыс істейді. Өңірдің имиджін қолдау, шығармашылық ізденіспен қатысушылардың қарым-қатынасы өте маңызды. Думандарға суретшілер, жазушылар, ақын және сазгерлер шақырылады. Нәтижесінде үлкен шығармашылық жоба жүзеге асырылады. Солардың бірі Ақмола облысы Қазақстан халқы ассамблеясының ән ұраны. Оның авторы танымал көкшетаулық ақын Сырым Рахымов. Дұрыс тұру үшін, оңды тұру үшін, Қазақстанымыз бай болу үшін, соны ішімнен ойлап, осы өлеңнің сөзін жаздым. Ішімнен, жүрегімнен шыққан сөз ол. Осы өлеңім кішкене, менім кішкене қазақтарды, Қазақстанды, біздің ортамызды біріктірсе, мен бақыт кішім. Облыстық ассамблеяның әнұраны жергілікті шаралардың, республикалық акциялардың бәрінде айтылады. Осындай мега жобалардың бірі ассамблея бірлікке бастар жол болды. Жоба облыста ақпан айының маусым айына дейін өткізілді. Оған 5000-ға жуық адам қатысты. Әр адам елімізде және көпұлттық Ақмола облысында тұрып жатқан әр халықтың дәстүрлерімен танысуға мүмкіндік алды. Өйткені біздің өңірде 107 этнос пен ұлыстың өкілдері тұрып жатыр. Шараға Ақмола облысынан 37 ұйым қатысты. Жоба қатысушылары Қазақстан халқының ауызбірлігі символы «Достық» кітабын бір-біріне берді. Салтанатты шарасында әр мекеме таныстырылды.
Қызметкерлері ұлттық киімдерін киіп, мерекелік дастархан әзірледі. Түрлі этностардың дәстүрлері жайлы білімін көрсетті. Достық кітабы эстафетасында облыстық қаржы мекемесі үздік деп танылды. Бірлік жолы достық пен өзара түсіністік құндылықтары жолына айналды. Әрине шараның бірінші кезеңінде біз қобалжыдық. Өткені басты құндылықтарды қалай насихаттайтымызды білмедік, бірақ күн сайын осы шараның бізге берері мол екендігін түсініп келдік. Ол біздің шығармашылық тұстарымызды көрсетуге септігін тигізді. Кейбіреулері ән айтып, би билей бастады. Көп қатысушылар өздерін шеберлі аспаз ретінде таныстырды. Мега жобаға қатысу барлығына қуаныш әкелді. Нәтижелері де таң қалдырды. Ассамблея шақыруына кәсіпкерлер де келді. Жыл басында мейірімді істерді жаса акциясы бастау алды. Шара барысында өзбек мейрамханалары мүмкіндігі шектеулі балаларды шақырып, оларға концерттер ұйымдастырды. Бұл идеяны ойлап тапқан кәсіпкер өзбек мәдени орталығының жетекшісі Тәжибови Усман қызы болды. Әкем Өзбекстанда туып өсті. Ол жетім балдар үйінде өсті. Оның ешкім болған жоқ. Негізі осы диктомдағы балдар ол бәрі ашу тұрды ғой сол кездері. Ашу тұрып бір неге қарап, бір көздерін мөлтілетіп, біреу бізге келіп алып кетсе екен ғой, бізге қараса екен ғой деді ғой. Сол да мен ойладым. Ол Алла жасаса мен өзім Құда қаласы бизнестерін бәрін тұрлап алсам, сол балдарға кішкентай болса да мейірімді берсем, кішкентай болсам да дастархан жайсам деген ниетім болды. Кейін наурыз, 1 мамыр мерекелеріне орай түрлі шаралар ұйымдастырылды. Ал жеңіс күнінде Тәжігүл Медетова тыл еңбеккерлеріне құрмет көрсету мейрамын жасады. Нәзік жанды этномәдени орталықтың жұмысына бүкіл отбасын тартады. Индира атты немересі орталықтың жастар қанатына жетекшілік етеді. Әжесіне концерттік бағдарламалар ұйымдастырып, киім тігуге жәрдемдеседі. Қазір менің үстімде өзбектің ұлттық киімі киілген. Көбіне бұл киім сахнада киіледі. Ол көйлек тастармен әшекеленген камзолдан тұрады. Бәрі қолдан тігілген, басымызға мынадай тақия киеміз. Ұлттық киім оюларының арасында көп гүлдердің бейнеленгенін байқауға болады. Билегенде өте әдемі көрінеді. Мұндай ұлттық киім өзбек биін шығыс ертегісін айналдырып жібереді деп айтуға толық негіз бар. Менің ойымша бұл шығыс биінің сәні, қол қимылының әсемдігі қатты бағаланады. Әр бойжеткен осы биді білуі тиіс деп ойлаймын. Үлкендер бұл отбасындағы балаларды өзбек халқының дәстүрлеріне деген махаббатпен, құрметпен баулайды. Немерелерін этномәдени орталығының жұмысына тартып, Тәжибови Усман қызы оларды өз этносының мәдениетін құрмет тұтуға дәріптейді. Бағдарлама кейіпкерінің өмірі Қазақстан Халқы Ассамблеясы жұмысының еліміздің әр тұрғынына қатысты екендігін дәлелдейтін бір ғана мысал. Бір адам екіншісіне шынайы көмек беруі әбден мүмкін. Бұның бәрі біздің ортақ үйіміз, Қазақстан Республикасының көркеюіне үлкен септігі.